бір метр тереңдікте тұрыпталмыз, мына постоянно тұра тұрған влага болады. Әмінда дым юқты биіктауның крестьян фермер қожалығы жетекшісі Рафиқ Ғилметдинов. Биыл бұл гәршіш қырыннан оңыш алырға үмітленмейді. Ауыл қожалығында 70 жыл ішлеу дәуірінде мұндай қырылықны 3-4 тапқыр көрдім дейді. Биыл менің яровойлар да шол гәршіш сидінде. Мына урожай кетіп тұрған түгіл, бекес, бекес урожай. Мына бүгін әтерге ауыр, мына бұнда шулай боламын, да шулай болады деп мына көріп тұрамын. Мында на вид 3-тен 1 урожай уже. Қазір республиканың көпшілік районарында һәм қырларында шундай хәл. Қырлықтың ауыл қожалығына йығынтысы ғадәттен тыш хәлләр комиссиясы отырышының күн қадағына шығарылды. Ол президент қатнашында уза. Құрметті қызметташлар, пока нет того, что было в 2010 году, но ситуация весьма острая. Үш тәулік дәуамында хауа дымлылығы 30%-тан кемірек, температура 25 градустан юғарырақ, жел тезлігі секундына 8 метр. Мұндай хауа шартлары өсімліклеріні кептіреді синоптиклар. 28 числа. 27 июньге қадар хауа температурасы шулай юғары тұрашақ, 36 градуса қадар істілік күтілі, яуын тұшым юқ. Бұй ісе бұлайда нашар хәлде болған біртікілі культураларға тағында тескері еғынты ясыяшақ. Шының білен бейлері өште синоптиклар Татарстандағы дәттен тұш хәл режимі кіртірге тәғдім етен. Думаю, будет правильно, наверное, все-таки объявлять чрезвычайную ситуацию в связи вот с сложившимися погодными условиями. Ждать море погоды уже все, уже точка невозврата прошла. Сейчас надо готовиться к той ситуации, которая уже сложилась. Югыса шешу бек ұйыштырылған түсте барды, дым сақлау үшін зур іш башқарылды. Биылғы компания 28 миллиард сумға түше, әмі соңғы атнадағы хәлләр кискен шаралар көрерге тере. Әйтек, Кукмарал, Айыш, Мәслим, Әлмет районларында яңғыр бүтінлей яумаған дейерлік. Шоң атармақ министрі суғару һәм яфрақтан тұқландыруға иқтибарын арттырға кеңеш ете. Мұнан тыш ашлықта бұл хаманы сатып алу үшлерін район башлықлары шәхси контролге алырға тиеш. Әжетіштірушілерге ашлықны республика ұйышмаларына ғына сатырға тәқдім етелер. Биылға нинди уңыш күтіле? Ну, 20 центнер артық біз бүгін үмітленіп тұрмыз. Бүгін технологиялар бойынша бүтін қожалық бар біле, неше кішілерге, мына бұл листовой подкормка бар бойынша біз енді озған елында биылына бик қатышына бардық. Кім бүтін технология білен ішілі, аның результаты болашақ. Кім әз ішілі, нашарақ ішілі, анардан енді көп нәрселер кетіп болмай. Барсы ішінде шуның 75 миллион 200 тонна зерна керек. Рустам Миңлханов шунда ук тірлік азығы көлемі турында республика бойынша мәғлүмәт жиырға қушты. Хәл бұлай барса, қойда нәрсе керек, нәрселеріні сатып алырға керек болашақны бүгіннен үк сөйлеше башларға деген көрсетме берді президент. И сельхозформирование, и личные подворье. Вот вам неделю времени провести балансовые комиссии, провести там, ну и мы ситуацию увидим. Упорное орошение надо сделать. Орошение со сбылми. Спиртовики пусть ищут зерно сразу. Промышленники пусть ищут зерно. Внутреннего баланса не будет. Сегодня надо контрактовать, сегодня надо уже искать варианты. Другого пути не будет. Надо какие отселят, у меня порода, у меня 3 миллиона зерна соберем, не соберем уже гарантии нет. Минушамным лайбергом. Татарстан хүкуметі республикада ғадәттен тыш хәл режимі кіртуі мәселесін қарай. Хәліне тәғайенләу үшін бір атна берілді. 30-шы июньде комиссияның шираттағы отырышында түгел қарар белгілі болашақ. Рәни Әбдірахманов, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне вәкіліп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қарап болады.